Лекция 6. Білім берудегі коммуникация және тиімді коммуникацияның негізгі қағидалары. Коммуникация – бұл білім беру процесінде ақпарат қозғалысы жүретін педагогикалық өзара әрекеттесудің бір түрі. Коммуникация ұғымы латынның communicare – байланысу, біріктіру деген сөзінен шыққан. Ақпаратты алу, өңдеу, жеткізу және сақтау процестерінің жиынтығы болып табылады. Бұл процестерді жеке бастық тұрмыстық деңгейден ғаламдық әлеуметтік деңгейге дейінгі ауқымда қарастыруға болады. Қарым-қатынасқа түсушілерге және олардың өзара іс-қимыл сипатына байланысты коммуникацияның үш түрін ажыратуға болады. Біріншісі тұлғааралық, екіншісі топтық, үшіншісі бұқаралық. Тұлғааралық – бұл екі немесе одан да көп адамның тікелей қарым-қатынасы, яғни әріптестер арасындағы телефон арқылы сөйлесу, түскі ас кезіндегі диалог, жолаушылардың әңгімелесуі, жеке жұмыс кездесулері, ата-ананың баламен сөйлесуі, көшеде бейтаныс екі адам арасындағы кездейсоқ әңгіме және тағы басқаларын жатқызуымызға болады. Бұл коммуникацияда өзара қарым-қатынасқа түсушілердің жеке тұлғалық сипаттамалары ерекше маңызды және нәтижелілігі олардың бір-бірін қалай қабылдайтынына байланысты болып табылады. Топтық – жеке адамдар жеке тұлға ретінде емес, белгілі бір әлеуметтік топтардың өкілдері. Мысалға, ұйым бөлімшелері басшыларының кеңесі, компаниядағы лездемелер және шұғыл жиналыстар, лекция, спорттық жарыстар, жергілікті өзін-өзі басқару өкілі мен тұрғындар арасындағы диалог және тағы басқалары. Өзара қарым-қатынасқа түседі. Бұл дегеніміз коммуникацияда ең алдымен олар өз тобының мүдделерін білдіреді, топтың мақсаттарын, нормалары мен ережелерін басшылыққа алады. Бұқаралық оған қатысатын адамдар саны белгісіз, және олардың жеке немесе топтық белгілері мүлде маңызды емес. Өйткені коммуникацияның бұл түріндегі хабарламалар жеке адамдарға, топтарға емес, бұқара аудиторияға арналған. Бұқаралық коммуникация аудиториясы жынысы, жасы, қызмет түрі, этникалық тегі, тұрғылықты жері, әлеуметтік экономикалық жағдайы сияқты белгілерден қалыптасады. Мысалы, фильм көрермендері, газет немесе телеграм арна, әлеуметтік желілердегі парақша оқырмандары, радиостанция тыңдаушылары және тағы басқаларын жатқызуымызға болады. Коммуникация процесінің құрылымы жалпы ақпарат алмасуда төрт негізгі элементті қарастырады. Біріншісі ақпарат беруші, идеяларды ойлап табушы, немесе ақпаратты жинайтын және оны жеткізетін адам. Екіншісі хабарлама, түрлі тәсілдермен жеткізілген ақпараттың өзі. Үшіншісі канал, ақпарат беру құрылғысы. Төртіншісі алушы, жинақталған ақпарат оның түсініп білуіне бағытталған тұлға. Педагогикалық коммуникация. Педагогикалық мазмұны мен педагогикалық мәні бар білім беру процесі субъектілерінің ақпараттық өзара әрекеті. Коммуникативті іс-әрекеттің ерекшеліктері. Адамдардың іс-әрекеттерінің бірлігін қамтамасыз етеді. Олардың шоғырлануын жүзеге асырады. Мақсатты іс-әрекеттерді ұйымдастырады. Бірлескен ұжымдық қызметті ғана емес, сонымен бірге адамның қалыптасуының маңызды факторы тәрбие құралы. Бағалау мен бағдарлауды психологиялық қабылдаудың сәтті қызметі үшін интеллект, білім мен дағдыларды дамыту, сезім мен ерік-жігердің мақсаттылығын дамытуға жағдай жасау. Педагогикалық коммуникация педагогикалық қатынастар аясында дамиды, және де олар келесілермен сипатталады. Бірінші, қатысушылардың мұғалім-шәкірт жүйесіндегі өз танымын түсінуі және қабылдауы. Екінші, адамды педагогикалық іс-әрекеттің мақсаты мен құндылығы ретінде түсіну, бірақ құралы ретінде емес. Үшінші, адам қасиеттерімен және адам табиғатының әртүрлі көріністерімен жұмыс істеуге кәсіби көзқарас. Төртінші, педагогикалық өзара әрекеттесуге, қатысушылардың өзара әрекеттесуге дайындығы. Бесінші, педагогикалық өзара әрекеттесетін негізі ретінде білім беру мәні бар пәндік мазмұнның болуы. Педагогикалық коммуникация келесі мақсаттарға бағдарланады. Бірінші, ақпараттық, хабарламалармен алмасу, жауап ретінде қандай да бір мәліметтерді қабылдау, беру, сондай-ақ пікір, ой, шешім және тағы басқалары. Екінші, байланыс, хабарламаны қабылдау мен беруге өзара дайындық жағдайы ретінде байланыс орнату және өзара байланысты тұрақты өзара бағдарлау түрінде қолдау. Үшінші, ынталандыру, байланыс серіктесінің белсенділігін ынталандыру, оны белгілі бір әрекеттерді орындауға бағыттау. Төртінші, үйлестіру, бірлескен қызметті ұйымдастыру кезіндегі іс-қимылдарды өзара бағдарлау және келісу. Бесінші, түсіну, бұл хабарламаның мағынасын дұрыс қабылдау және түсіну ғана емес, сонымен қатар серіктестердің бір-бірін түсінуі, олардың ниеті, көзқарасы, тәжірибесі, жағдайы және тағы басқалары. Бесінші, мотив,
серіктестікке қажетті эмоционалды тәжірибелі, мысалға эмоциялармен алмасу, ынталандыру, сондай-ақ оның көмегімен өз тәжірибелері мен күйлерін өзгерту. 7. Қарым-қатынас орнату. Адамның әрекет етуі керек қоғамдастықтың рөлдік, мәртебелік, іскерлік, тұлғааралық және басқа да байланыстары жүйесіндегі өз орнын білу және бекіту. 8. Әсер ету. Серіктестердің жағдайын, мінез-құлқын, жеке семантикалық құрылымдарын, оның ішінде ниеттерін, көзқарастарын, пікірлерін, шешімдерін, идеяларын, қажеттіліктерін, белсенділігін және мінез-құлық мотивтерін, тағы басқаларын өзгерту болып табылады. Тиімді коммуникация. Ақпарат алмасу барысында қолайлы қарым-қатынас орнату, алынған ақпаратты қабылдап, сенімнен шығу, әңгімелесушіге құрметпен қарап, оны мұқият тыңдау, әңгімелесушінің ойын түсіне білу. Адамдар арасындағы тиімді коммуникацияны жүзеге асыру үшін қарым-қатынастың белгілі бір қатар ережелері әзірленді. Психологтар әдетте ережелердің бұл жиынтығын тиімді коммуникация тәсілдері деп атайды. Тиімді коммуникация ережелері. Сұхбаттасушыға ықылас танытыңыз және белсенді тыңдау әдістерін қолданыңыз. Мысалы, орынды қойылған жетектеуші және нақтылау сұрақтары пайдалы. Бұл сұхбаттасушыны мүмкіндігінше дәл түсінуге мүмкіндік береді. Берілген тақырып аясында нақты, қысқаша және мәні бойынша сөйлеңіз. Ол үшін коммуникация мақсатына үнемі назар аудару маңызды. Бұл сізге маңызды емес заттарға алаңдамауға мүмкіндік береді және негізгі тақырыпқа уақытында қайтару мақсатында сіздің сұхбаттасушыңыз әңгімені басқа жаққа бұрғанын түсінуге мүмкіндік береді. Фактілерге сүйеніңіз. Коммуникацияда бағалаушы пайымдаулардан, түсіндірулерден және шектеулі көзқарастардан аулақ болыңыз. Фактілер бұл тексеруге болатын және өлшеуге болатын нәрсе. Мысалға, оқиға болды ма, жоқ па, немесе километрмен, граммен, қаржылық сандармен және тағы басқалары. Тек мағынаны ғана емес, талқылау тақырыбына қатысты эмоцияларыңызбен бөлісіңіз. Егер сіз әңгіменің нәтижесіне ренжісеңіз, онда коммуникациядан не алғыңыз келетінін ескертумен бұл туралы сөйлесіңіз. Керісінше, егер сіз риза болсаңыз, бұл туралы сұхбаттасушы адамыңызға айтыңыз. Айтпақшы, эмоционалды сөйлеу сіздің талқылау мәселесіне деген қызығушылығыңызды көрсететінін есте сақтаңыз. Коммуникацияның үш арнасын орынды қолданыңыз. Вербалды, жазбаша және ауызша. Вербалды емес: поза, мимика, қозғалыс, көзқарас және ишара. Паравербалды: дауыс тоны, қарқын, интонация және артикуляция. Барлық үш коммуникация арнасы маңызды және біздің назар аударуымызды қажет етеді. Ал бұл жердегі ең маңызды өлшем шарт олардың үйлесіміндегі сәйкестік. Біздің сыртқы келбетіміз нені және қалай айтатынымызға сәйкес келу керек. Мысалға, іскерлік киім басшылықтағы жиналыстың міндетті шарты болып табылады. Ал достармен кездесуде ол орынсыз болып көрінуі мүмкін. Коммуникацияның техникалық байланыс құралдарын қолданыңыз. Мысалға, телефон, коммуникация платформалары, пошта бағдарламалары, мессенджерлер. Бұл сізге мобильді, жауапты болуға және әртүрлі сұхбаттасушылар үшін ең ыңғайлы өзара қарым-қатынас арналарын таңдауға мүмкіндік береді. Бірақ сіз қаншалықты жұмыс басты болсаңыз да, әрқашан көзбен жеке кездесулер және негізгі аудиторияңызбен тікелей қарым-қатынас жасау мүмкіндігі болу керек екенін ұмытпаңыз. Дейл Карнегидің тиімді коммуникация теориясы бұл американдық оқытушы және спикердің идеяларының, ұстанымдарының және мәлімдемелерінің жиынтығы. Дейл Карнеги адамдарға коммуникация және коммуникация саласында табысты және ықпалды болуға, жанжалдарды болдырмауға және өз сөздері мен іс-әрекеттеріне деген сенімділікті арттыруға көмектесуге бағытталған. Дейл Карнегидің идеялары автордың келесі еңбектерінде баяндалған. Достарды қалай жеңіп, адамдарға қалай әсер ету керек және мазасыздықты қалай тоқтатып өмір сүруді бастау керек. Көпшілік алдында сөйлеу арқылы өзіне деген сенімділікті қалай қалыптастыруға және адамдарға әсер етуге болады. Осымен лекциямыз аяқталды.